Бүгін елімізде Назарбаев зияткерлік мектептерінің ұйымдастыруымен Қолдай қауыл мектебін атты республикалық әлеуметтік акциясы өтті. Іс-шара білім ордасының 10 жылдығын мерекелеу шеңберінде қолға алынған. 20 ауыл мектебіне 7000-ға жуық көркем және ғылыми танымдық әдебиетпен оқушылар өсірген 2000 түп гүл және мұғалімдерге арналған әдістемелік нұсқаулықтар сыйға тартылды. Сол сияқты 3-ті принтер мен 300 спорттық доп ауыл мектептеріне берілді. Ұстаздар қауымы үшін де жаңартылған білім мазмұны бойынша 500-ден астам шеберлік сабағы өткізілді. Осы игі шара аясында Семейдегі зияткерлік мектеп оқушылары да Приречный ауылындағы орта мектепке арнайы барып, тағылымдамалық дүниелермен бөлісті. Біз осы мектепке арнап стенд жасадық, рухани жаңғыруға арналған. Онда әрине біздің көздеп отырған мақсатымыз оқушыларды патриотизмге тәрбиелеу. Сол бойынша рухани жаңғырудың шараларына қатысу балалардың. Біздің мектептегі өтіп жатқан жобаларға осы ауыл мектептерінде бірге алып жүру, бірге қатыстыру мақсат болып отыр.